Ақтөбе облысы Хромтау ауданында 10 жастағы қыз бала көлік ішінде өртеніп кетті. Оқиға аудан орталығының іргесіндегі Дөң ауылында кеше болды. Аулада тұрған ВАЗ маркалы автокөліктің өртенген сәті көрші үйлердің бірінің бақылау бейне камерасына түсіп қалған. Бала қайтыс болды. Полицейлер оқиғаны тексеріп жатыр. Оқиға орын алған кезде ата-аналары үйде болған. Өрттің себептері анықталуда. Оқиға бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру басталды. Барлық қажетті сараптамалар тағайындалды.